Еліміздегі ата-аналардың тек 8% демалыс күндерін балаларына арнайды. Осы статистикадан жұмыс пен отбасы арасындағы алшақтық байқалады. Бүгін президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия отырысында ана мен бала өлімін азайту, жасөспірімдер арасындағы суицид пен буллингтің алдын алу, жыныстық зорлық-зомбылыққа тосқауыл қою мен әкенің отбасындағы рөлі терең талқыланды. Аида Балаеваның айтуынша, баланың жанұядағы орны мен білім ордасындағы мүмкіндіктерін айқындап, олардың қоғамдық патриоттық бастамаларға жаппай тартуы маңызды. Жас ұрпақты рухани құндылықтардың негізінде тәрбиелеу бұл заман талабы. Себебі ертең қандай қоғам құратынымыз бүгінгі балалардың тәрбиесіне байланысты. Болашақ қоғамның білімі мен рухани деңгейі, еңбекқорлығы мен дамуы барлығы да осыған келіп тіреледі.